Бауырыңның бойы өсіп кеткен кезде. Барлықтарыңа сәлем, сіздермен бірге мен Чапек, және де бүгін біз айфонға обзор жасаймыз. Топас, әнең түскен анау Redmi ғой, Redmi, айфон емес. Ұнамаса өзің түсір. Ты чё, быканул, что ли? Да, быканул, прикинь. Ё-твою. Не, бір нәрсе айтқың келді ме не? Сен просто жасың кішкентай болып тұрады. Дзік-дзік спать қой. Төбелес жасқа қарамайды, а так. Махаббат жасқа қарамаушы еді ғой. Қортық. Кел. Ошын. Мама, анау маған тиісті. Иттің баласы, тебе когда-нибудь давали шапалақ со скоростью света? Нет. Онда Алаки Коджи. Чапек wins.